радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyberadio.kz сайтында. Ақтөбе радио KZ сайтында. Армысыр сермен бірге дәрігеріне айтады бағдарламасы және оның жүргізушісімен Салтанат Оңғар. Бағдарламамыздың бүгінгі санында инсульттерді туралы әңгіме өрбітпекпіз. Инсульт бұл қандай ауру? Бұл мидағы қан айналымының нашарлауы. Бұл аурудан емделуге бола ма? Иә. Ең басты міндет бұл дәрігердің айтқанын бұлжытпай орындау. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта жедел жәрдем ауруханасының инсульт бөлімінің меңгерушісі Алтай Қайратұлы Шарафутдинов. Алтай Қайратұлы, қош келдіңіз студиямызға. Алғашқы сұрағым осы инсульт ауруы жөнінде айта кетсеңіз, бұл қандай дерт? Біріншіден бүгін инсульт туралы осындай әңгіме қозғап, бүгінгі телестудияға шақырып, интервью алғаныңызға көп көп рахмет айтқым келеді. Себебі бұл бізде көптен бері қарай толғандырып жүрген мәселелердің бірі, жалпы халыққа инсульт туралы осы телевизор арқылы мәлімет бергіміз келіп отыр. Инсульт дегеніміз не? Инсульт дегеніміз бұл грек сөзінен алғанда кенеттен соққан соққа удары болып есептеледі. Яғни инсультта адам бар болғаны бірнеше минуттың ішінде немесе бірнеше сағаттың ішінде алатын өте қатерлі аурудың бір түрі. Бұл жедел ми қан айналымының бұзылуы. Негізі жалпы инсультты алып қарасақ, оның екі түрі болады инсульттар. Бірінші түрі ол ишемиялық инсульт дейміз, яғни айтқанда мидағы қан тамырлары бітеліп немесе жартылай бітеліп, солдың әсерінен мидың кейбір жерлеріне қан дұрыс бармай қалады да, соның әсерінен сол жерлерде ишемия, инфаркт зонасы пайда болады. Екінші түрі ол үлкен қатерлі давлениенің қан қысымының көтерілуіне байланысты қан тамырлары жарылып, мидың ішінде қан құйылу әсері болады. Енді білмеймін, мен ондай кезде сасып қалам өзім көмек көрсету жағынан. Ал бұл қандай ауру екенін білесіз бе сіз? Иә, жүрекке байланысты ғой, давление, сол қан айналымы дұрыс болмағандықтан содан инсульт. Қанның үйі жүректен массаж, ауыз бен ауыз демалу, басқа білмеймін сол. Жедел жәрдем шақырып бірінші. Сосын білмеймін. Инсульт жүрек ауруы, қан қысымы. Біздің жүргізген сауалнамадан білгеніміз қала тұрғындары инсульт дерті туралы оған көрсетілетін алғашқы көмек турасында біле бермейді екен. Инсульт пен инфаркт ауруларының екі бөлік не екендігі жөнінде ақпараттандырылмаған. Және де біз бүгінгі бағдарламамызда аталмыш аурудан сақтанудың, алдын алудың, емделудің жолдарымен сіздерді хабардар ететін боламыз. Алтай Қайратұлы, осы инсульт ауруының түрлері бар ма? Инсульт ауруларының түрлері бар. Негізінен бұлар үш түрге бөлінеді. Бірінші түрі ол ең жеңіл түрі, өтпелі түр. Инсульттің тез арада бір тәуліктің ішінде өтпелі түрі болады. Ол ең жеңіл түрі. Одан кейінгі негізгі екі түрге бөлеміз. Ол біріншісі ишемиялық инсульт дейміз. Яғни айтқанда мидың ішіндегі қан тамырларының бітелуіне байланысты миға дұрыс қан бармай, соның әсерінен мидың ішінде инфаркт жаңағыдай бөлім пайда болады участоктары. Екінші ол геморрагиялық инсульт, яғни айтқанда мидың ішінде қан құйылып, соның әсерінен мида гематома болып, қан құйылады. Осында екі түрі болады. Оны жаңа алып қарасақ, оның ішінде жіктеп, ең жеңіл түрі жаңа өтпелі түрі дедік, ишемиялық инсультпен көбіне үлкен адамдар ауырады, жасы 50-ден 60-тан асқан склерозбен ауыратын адамдар ауырады да, вот қан құйылуы геморрагиялық инсультпен көбіне орта жастағы және жасты адамдар ауырады. Әсіресе субарахноидальды кірбізгеймия деген аурумен жастар арасында, балалар арасында 10-20 жас, 30 жас арасында, жастардың арасында да жиі кездесіп тұратын ауру.
алдын алу жолдары. Инсульттың алдын алу үшін еңбек және демалыс тәртібін дұрыс орнату, дұрыс тамақтану, ұйқыны реттеу, отбасында және жұмыста жақсы психологиялық климат қалыптастыру, жүрек қан тамырларының ауруларын, ишемиялық жүрек ауруын, гипертониялық ауруды дер кезінде емдеу керек. Ми қан тамырларының микроциркуляциясын жақсартатын дәрілік препараттарды, сонымен қатар ми гипоксиясының оттегі жетіспеуі, алдын алатын препараттарды қабылдау қажет. Инсульттың алдын алу шаралары қан тамыр ауруына шалдыққан науқастарды жүйелі бақылап отыруды, тамақтануын, ұйқы және демалысын дұрыс ұйымдастыруын, ұйқыны реттеуді, жүрек қан тамырларының ауруларын, әсіресе атеросклероз бен гипертониялық ауруларды өз уақытында және дұрыс емдеуді қамтиды. Алтай Қайратұлы, осы біздің Ақтөбе қаласындағы осы инсульт ауруына ем-дом беру жолдары туралы айта кетсеңіз. Емдомға келген жағдайда біз басын бірден ашып айтуымыз керек. Инсультті тек қана де ауру қана да жатқызып емделетін ауру. Оны үйде болмаса бұл балгерлерде емханаға барып жүріп емделуге болмайды. Бұл өте қатерлі ауру, асқыну, жаңа мен сізге айтып кеттім, кейбір жағдайда өкінішке орай адамның өмірінің қиылуына да алып келетін жағдай. Сондықтан инсульт аурулары болған жағдайда бізге жедел жәрдеммен келгенде біз оларды міндетті түрде ауруханаға жатқызамыз. Бүгінгі таңда біздің 2012 жылдан бері қарай біздің Қазақстанда әрбір облыс орталығында сол үлкен қалаларымыз Астана мен Алматыда бүкіл жерлерде инсульт орталықтары ашылды. 250 мың халқы бар халыққа бір инсульт орталығы болу керек міндетті түрде. Бүгінгі қазіргі таңда біздің Ақтөбе облысын алып қарасақ, Ақтөбе қаласын алып қарасақ, инсульт орталығы мен Ақтөбе облысы толық түрде қамтамасыз етіліп отыр. Біздің қаламыздың өзінде қазір 500 мың есе халық болатын болса, біздерде екі инсульт орталығы бар. Бірінші инсульт орталығы ол біздің жедел жәрдем ауруханасындағы инсульт центр. Біз ең бірінші болып ашылдық 2012 жылы, содан бері қарай жұмыс істеп келе жатырмыз. Екінші инсульт орталығы ол облыстық аурухананың базасында былтырғы жылы 2016 жылы 42 айынан бастап ашылды. Біздің инсульт орталығымыз 30 койка. Облыстық ауруханадағы койка 25 койка болады. Одан басқа мынау енді ауылдық тұрғындарға, мына жақын аудандарға арналып Қандағаш аудандық ауруханасының жаңа базасында уже екінші уровеньдағы инсульт орталығы ашылды. 250 мың тұрғыны бар елді мекенге бір инсульт орталығының болуы керек екен. Біздің Ақтөбе өңірі бұл талапқа сай. Шаһарымызда 2012 жылы ашылған жедел жәрдем жанындағы инсульт орталығымен қоса қазіргі күні облыстық аурухана жанындағы инсульт орталығы қызмет көрсетуде. Сонымен қатар облысымыздағы Қандағаш қаласында да инсульт науқастарына медициналық қызмет көрсететін аурухана жұмыс жасауда. Қаламыздағы облыстық аурухана жанындағы орталық барлығы 30 науқасқа есептелген. Орталық алдыңғы қатарлы технологиялық құрылғылармен жабдықталған. Былтыр 42-те жұмысын бастаған медициналық орталық осы күнге дейін талай науқастың алғысын алып, денсаулығын дұрыстап, аяғынан тік тұрғызды. Ақтөбе облыстық ауруханасында сентябрьден бастап аштық. 30 койка қылып аштық. Оның 6 койкасы интенсивті терапия дейді. Солда 24 койка сол инсульттарды емдейтін орталық болып есептеледі. Қазіргі уақытта енді барлық жағдай бар деп айтуға болады. Так, КТ, МРТ деген аппараттардың бәрі біздер жұмыс істейді. Содан кейін нейрохирургке біздерде жаңа инсульттан кейін операция жасау керек болатын болса істейтін отделение бөлімше және бар. 12 койкілік. Сонымен қазір сондай бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Өкінішке орай аталмыш дерт жылдан жылға жасарып келеді. Осындай бір 10 жылдық бұрын бұл ауруға 50 жас шамасындағы адамдар шалдығатын болса, қазір оқушылар да келіп түсіп жатады. Енді қазір күннен күнге есептеген уақытта дүниежүзілік
есеп бойынша қан тамырының ауруы, жүректің, бастың қан тамырының бұзылуы бірінші орын алады. Сондықтан қазір айтуға болмайды, азайып келатыр еді. Керісінше көбейіп келатыр. Соған байланысты біздің Қазақстанда сондай жүрек ауруын емдейтін орталықтар, сосын ми қанайынан бұзатын орталықтар қазір ашылып жатқан, сол себептен көбейіп келатқан ауру азайып келатқан жоқ. Және бір несі, бұл аурумен жаңағы елуден кейін, алпыстан кейін ауыратын деп есептеймін, қазір ондай жоқ. Қазір 18-20 жастан бастап та ауыратын адамдар көбейіп келатыр. Дәрігерлердің халыққа айтары, егер де бұл ауру өмірге қауіп төндіріп жатса, алтын уақытты өткізіп алмаңыздар. Жылдам жедел жәрдемге қоңырау шалып, хабарлауды басты назарға алу керек екендігін айтады. Мұндай сұрақ туындап отыр, бұл аурудың қандай белгілері бар, алдымен айта кетсеңіз, және де қандай жағдайда бұл дерт өршуі мүмкін, қауіпті қатерлі жағдайларды айта кетсеңіз. Инсульт ауруының негізгі белгілері мықты көп те емес, если санын алып қарасақ, бірақ дегенмен де бұған халық, ауырған адам аса көп қатты көңіл бөлу керек, себебі инсульт басталған кезде, особен жаңа ишемиялық инсульт басталған кезде ол жайлап басталуы мүмкін. Ол тек қана мысалға аурудың басының айналуы, басының ауруы тілінің күрмелуінен басталуы мүмкін. Өкінішке орай көпшілік жағдайда науқастар оған көп көңіл бөле бермейді. Ойлайды, менің давлением көтеріліп тұр, бұның барлығы қазір шамалыдан кейін кетеді, орнына түседі деп. Кейбір жағдайда бір қолының сәл-сәл әлсіздігі пайда болуы мүмкін, немесе қолынан бір нәрсе ұстаған заты түсіп кетуі мүмкін, тамақ іше бастағанда қолынан қасығы түсіп кететін жағдайлар жиі кездеседі. Өкінішке орай осындай симптомдарға аурулар көп жағдайда тез арада мән беріп, бере бермейді, скорая помощьті тез арада жедел жәрдемді шақырта бермейді. Жедел жәрдемді шақыртқан жағдайда ауруды өршітпей, тез арада ауруханаға алып келген жағдайда біз онда инсультті әрі қарай өршітпей, тез арада тоқтатып, әрі қарай наоборот тез жазылуға мүмкіндік бар. Көбіне осыған көңіл бөлу керек. Себебі біздерде мына ишемиялық инсульттің терапиясын алып қарасақ, жаңағы золотое время стандарт дейді, 3 сағат уақыт беріледі екен. Осы 3 сағаттың ішінде ауру өзінің бір симптомдарын көріп, тез арада қазір біздерде, мысалы жедел жәрдемдерде әдейі отырған фельдшерлер, врачтар бар, олар сол ауруға тез арада осындай сіздің түріңіз күрмелді ма, басыңыз айналды ма, қолыңыздың ұйыды ма, тез арада сұрақ беріп, 2-3 минуттың ішінде уже инсульт диагнозын предварительно олар қойып, тез арада жедел жәрдем жіберіп, ол ауруды біздің ауруханамызға тез арада 3 сағаттың арасында алып келесе, ол аурудың онда мүмкіншілігі көп, инсультті ары қарай қоздырмай, тез арада жазып, тромболитический терапия жасап, тез арада жазуға болады. Көбіне адам осылай өзінің жағдайына мән бермей, қан қысымын өлшемей, немесе мысалы шекермен ауыратын адам шекерін өлшемей, жаңа өзінің диетасын ұстамаған жағдайда, тез арада ауруханаға бармаған жағдайда, күн ыстықта жүретін болса, мысалға далаға шығып, немесе өте ыстықта қатты жұмыс істейтін болса, сол кезде ішімдік ішетін адамдарда, конечно, ауру тез арада асқынып кетеді. Аурудың белгілері. Кешке қарай бас қатты ауырады. Заттардың барлығы қызыл түсті болып көріне бастайды. Жүрек айнып, құсады. Бас ауруы күшейеді. Соққының алғашқы белгісі осындай. Содан соң қимыл қозғалыс, сөйлеу, сезгіштік қабілеттері бұзылады. Құлақ естімеуден бастап, естен тануға тіпті кома жағдайына дейін барады. Бұл инсульттің өзі. Зиянды дүниелер, шылым шекпеу, пайдалы ем дәмді сақтау, дене қимылының белсенділігін арттыру, артериялық қан қысымының қалыпты деңгейін сақтау, қан қысымы сынап бағанасы бойынша 130-85 миллимоль аралығында болуы керек, кейінгі талап бойынша 140-90 миллимольдік өлшем сақталуға тиіс, қан қысымының жоғары деңгейі 140-тан асқанда емдеу шараларын қолға алу қажет, бұл аурудың белгісі бар дегенді білдіреді. Аурудың алдын алуда дұрыс тамақтанудың әсері зор, тұзы мол, майы көп тағамдарды тұтынбаған абзал. Етті көп жеудің де зияны бар, ол адам ағзасында холестеринді көбейтеді. Қандағы жалпы холестериннің қалыпты деңгейі 5 миллимольдан төмен болуы керек. Ауырған адамға қандай ең бірінші көмек көрсетілу керек, және де осы алдын алу бағыттары жөнінде айта кетсеңіз? Ауырған адамға үйінде немесе емханада
енді ауырып қалған жағдайда ең бірінші менің айтарым ол адамға қандай көмек көрсету керек. Ол адамды тез арада өзіне ыңғайлы жерге немесе диванға жатқызып қою керек, құлап қалмау керек. Ол адам екіншіден олар өте мысалы бөлмесі ыстық болған жағдайда мысалы форчикаларды терезелерді ашып жаңағыдай ауа келтіру керек. Тез арада киімдерін, қысып тұрған киімдер болса босатып шешу керек. Үшіншіден, төртіншіден ол адамның ден қан қысымын өлшеу керек. Ең маңыздысы қан қысымын өлшеу. Қан қысымы көтеріңкі болған жағдайда қолында өзінің шетін қандай дәрілері болса, сол дәрілерді тілінің астына салып тез арада қан қысымын түсіру керек. Уақытты өткізбей жедел жәрдем шақырып ауруханаға жеткізу керек. Алдын алу жолдары ол адамдардың өздеріне байланысты көп нәрседе. Адам өзінің басынан бастап өзінің денсаулығын күтсе, өзінің бір қалыпты салмағын ұстап тұрса, жылына бір раз диспансеризация, скрининг дейміз, 40 жастан кейін өткен адамдарға барлығын өтіп тұрған жағдайда, өзінің қан қысымын тексеріп тұрса, қан диабеті бар ма жоқ па соны тексеріп тұрған жағдайда ол бір мәселе. Екінші мәселе ол енді тамақтану мәселесі. Қан қысымын көтермеу үшін немесе қан диабеті болмас үшін ащы тамақтарды біз көп жемеуіміз керек. Тұзды тамақтарды көп жемеуіміз керек. Облыстық аурухана жанындағы инсульт орталығында науқастарды емдеу әдістерінің бірнеше түрі бар. Бұл дәрігер белгілеген дәрі-дәрмектен басқа оңалту процедуралары. Яғни бұл жұмысқа жарамсыз болып қалуы мүмкін дене мүшелерін оңалту, жаттығу жасату, арнайы құрылғыларда жұмыс жасау. Когда пациент уже начинает чувствовать себя лучше, то тогда его приводят сюда. Здесь данный момент. Науқас өзін жақсы сезіне бастаған соң оларды осы жерге алып келеміз. Мұнда ұсақ моторикамен жұмыс жасап үйренеміз. Қолға, буынға, бұлшық терге жаттығулар жасатамыз. Біздің басты мақсатымыз дертке шалдығып, емделіп шыққан соң науқасты қоғамға толыққанды мүше ретінде жұмысқа қабілетті етіп шығару. Орталықта екі зал бар. Мұнда науқаспен жеке дара жұмыс жасалынады. Сонымен қатар топтық жаттығу жұмыстары да жүргізіледі. Инсульт ауруына шалдыққандар 2 жыл бойы белгілі мерзім сайын оңалтудан өтіп, ем-дом қабылдауы керек. Яғни денсаулығына салғырт қарамай жылына 2 рет емделуді ұмытпаған жөн. Сонда ғана аурудан айығуға әбден болады. Көп жағдайда жаңа өзіңіз айтып жатсыз, адамдар, науқастар елемей жатады. Бір ауырды ма, одан кейін ұмытып кетіп жатады. Денсаулығына көп назар аудармай жатады. Осы жағдайға тоқтала кетсек, бір жылдың ішінде инсультпен ауырған науқас неге көңіл бөлу керек? Ауруханадан шыққаннан кейін дәрігердің қолынан алған қағазға байланысты, сондағы дәрігердің берген ақыл кеңестерін түгел орындау керек. Әсіресе қан қысымына байланысты, қан диабетіне байланысты, болмаса атеросклерозға байланысты берілген дәрілердің барлығын мұқият ішу керек. Екіншіден, міндетті түрде өзінің белгіленген емханасына үйге шақыртып, өзі бара алатын болса емханаға барып, сонысы міндетті түрде дәрігерге учетқа тұрып тіркелу керек. Бір жылға инсульт алған адам бір жылға дейін әбден жазылғанша учетта тұру керек. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе ерте оңалту дейміз, одан кейін кеш оңалту деген центрларымыз бар. Біздерде қазір өте жақсы дару деген жақсы центрларымыз бар. О жерде бізден шыққан аурулар бір айдың ішінде міндетті түрде өзінің дәрігерлерінің направлениесін алып, енді жолдамасын алып, міндетті түрде сол дару клиникасында емделеді. Менің бұл жерде міндетті түрде тоқталайын дегенім, аурудың жалпы қалпына келтіру уақыты бір жыл. Әрі кетсе 2 жыл. Осы 2 жылды ол міндетті түрде жақсы пайдалану керек. Осы 2 жылдың ішінде ол кісі сол ерте оңалту центрларында, кеш оңалту центрларында жылында, ең кем дегенде жылына бір рет немесе 2 рет сол жерде жатып ем алып шығу керек. Даруға жатады ма, немесе облыстық клиникамызда біздің осындай тоже бөлім бар, соған келіп жатады ма, біздің БСМП-да неврологиялық бөлім бар, соған келіп жатады ма, міндетті түрде жылына бір рет немесе екі рет келіп сонда ем алуы керек.
Алтай Қайратұлы, сізге көптеңгі рахмет бүгінгі сұхбатыңыз үшін. Сіздің берген ақпаратыңыз біздің көрермендердің құлағына жетті деген сенімдеміз. Ал құрметті көрермендер, инсульт ауруы қаншалықты ауыр дерттің бірі болғанымен, егер де біз дұрыс емделіп, дәрігердің айтқан мүлтіксіз орындайтын болсақ, бұл ауруды 90%-ға жеңуге болатынына сенімді болуыңызға болады. Ауырмайық, аман болайық, келесі кездескенше амандықта болайық.